بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله أجمعين محترم قرداشلار bugün yurtda gaila kishkina devlet ul degan temaga qoqlabız nega deganda hazir ayma bütün millatlarda da shu tema bilan vaqazlar alıp barla ham shu tema bo'yicha il bo'yicha il hukumatlari bo'yicha shu qaylaga qolgan темаларға қарсы дилер бар, вағаслар бар. Аллаһу тағала атабыз адамны балшықтан жаратты. Оның қабырғасынан онабыз хауаны ярата. Оларны ғайла құра, бала таба, нәсіл құрға, һәм ұля тұрған етіп ярата. Ол аяттан көргенімізше, Аллаһу тағала никахлашуны бізге бұйырық. Никахның әхемиятті турында Пайғамбарыбыз Мұхаммад саллаллаһу алейһи ва саллям: «Никах менім сүннәтімнен. Кім сүннәтіні өтәмей, менен түгел» дейін. Аллаһу тағала кішіні өзіне ғана бойсына тұрған етіп яратқан. Һәм никах шушы бойсынулардан бірсі. Никахлашып кіші өз үстіне көп кына борышлар ала. Һәм шул борышларын өтеп, Аллаһның мархаматына ерішеді. Жынысы яқынлық қылу ықтияжларын қанағатландыру шылай никахлашуының түп мақсатларынан болып тұра. Шынки жынысы яқынлық нәсіл давам етуінің түп шарасыдыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтқан: «Никахлашығыз, көп етіп балалар табығыз. Шындықта қиямет күнінде мен сіздің көплігіңіз білен ғұрурланырмын». Ғайла құрып, тұрмыш етіп, Аллаһ тағаланың барлық әлемлерге болған мұхаббатын тұяр үшін жүкләтілі. Ир хатын арасындағы, туғаннар арасындағы, балаларға, ата-аналарға қарата болған мұхаббат, бұлар барысы да Аллаһ тағаланың мақлуқларына болған мұхаббатының шағылышыдыр. Балағатқа ерішіп, кіші өз үстіне Аллаһ тағала қаршында қиямет күнінде жауап беру құқығына ие бола тұрған зор вазифа ала. Көп түрлі борышларға, құқықларға ие бола. Шу борышларының бірсі болып, оның шариғат қануналарына тура келтіріп, никахлы рәвіште ғайла құру тұра. Никахлы тұрмыш кішінің табиғаты білен белгіленген. Ғайла ер білен қатынның екі арасында болған мүнәсәбәтлеріне түгел. Анда мұңасы шет кіші болғаннар, яқын туғаннар әти әнеге әуірелелер. Өзләрі білен зор шатлықтылар, зор мәшәқәтлер, сынаулар, қайғы қасыратлар алып келіп, балалар туа. Мұңасы сеңе ярдам еттіп, сені тәрбиелеп тұрған әти әнелер, қартаялар. Өзләрі ярдамға мұқтаж болалар. Ғайла өл кішкене дәулет, шы дәулетте салынған Аллаһ тағаланың бір үліші рахматы. Аңа ерішу үшін ер аттан да, хатын қыздан да зур тұрышлық, сабырлық тәләп етілі. Әлбетті бұларға фаққат Аллаһ тағаладан тиішлі дәрежеде құртып, Аллаһ тағаланың рахматы үшін рахматын үміт етіп, әр уақыт аңа тәуәккәл қылып қана, яғни тақвалық білен ғана ерішіп бола. Ғайла құруға зор әһәмият беріп, айрыша иғтибарлы болуға керек. Ғайланың нықлы болуына әдеп һәм әхлақ айрыша зор әһәмият ойнай.
Onda aytilganicha g'ayla o'l kishkina bir davlat, zo'r davlatning, millatning bir ulushi ham tub ko'rsatkichi. G'ayla naqli tartibli bo'lsa, ilda naqli tartibli bo'la. G'aylada tartib bo'lmasa, ilda da tartib bo'lmaydi. Shunga ko'ra g'ayla a'zolari tirishligi bilangina tugil, balki davlat tarafından da tegishli darajada yoqlovqa ham yordamga muhtoj. Agar davlat tarafından g'aylalarning naqligina tegishli darajada yordam ham tirishlik bo'lmay ekan, ul davlatning kelajagi yo'q. G'aylar naqli tartibli bo'lish uchun erlarga nindi sifatlarini qarab o'zlarini xotin olishga kerak. Ham xotin qizlarga da nindi erga rizolik berirga so'ng. Shariqatda barisida ochiq etib berilgan erlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi: Xotin qizga to'rt narsaga qarab nikohlashalar. Boyligini, darajasini, shibarligini ham dinligini qarab. Siz dinligini qarag'iz, ham baxtli bo'lig'iz. Xotin-qizlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi: Agarda sizga uning dini ham axloqi bilan siz rizo bo'lardak kishi kelsa, ularga o'zlaringizning qizlaringizni berigiz. Agarda siz shunday ishlasangiz, yer yuzinda agar jirinda fitnalar ham zo'r buzuqlar bo'lmayacak. O'zin musulmon sanagan yigitlar shu hadislarga tayanib uylanirga, qizlar kuyovga chiqarga tiyish, ham qaylalar barida baxtli bo'lirga tiyish. Allohdan qo'rqqan taqvo mu'minlar uchun bir problemada yo'q kabik. Ammo ilda 82% qayla torqala. Bu sanga Rossiya musulmon ili tugil, shunga ayrilishlar ko'p deb qarorga kerak tugil. Ayrilishlar musulmonlar orasida da undan da az tugildir. Sababi narsada so'ng. Bor problemda boshi taqvolikdan boshlana, o'zlarigina musulmon deb yurishlar ko'p, ammo ularning o'zlarining tutishlarini, amallarini qarab ko'p vaqt ular umuman musulmon mekan degan so'roq tuva. Ondaylar o'zlarini o'rnak sanab, boshqalarning kimchiliklarini ham izlov, tabu ham shu kimchiliklarga qarshi kurashuvni maqsad etib qo'yalar. Ham bu birinchi shartdagi g'aylardan boshlanadi. Yangi uylangan er-xotinning kimchiliklarini bitiruv ustida ishlay boshlasa, xotin da erini o'zi bilgan bilmagan talablari qo'ya boshlaydi. Yangi nikohlashgan g'ayla bu problemaga qarshi tura olmaydi. Tarqala. Yoshlar bir-birining yaxshiliklarini izlab bo'lganini qanoatlanganasi o'rinda turmushlarini kimchiliklar izlovdan boshlaydilar. O'zlariniki etuvni maqsad etib qo'ygan yigit bilan qiz bir-birsini uylanishganishi albatta yaxshi yoqdan ko'rinishga tirishadilar. Maqsadga erishgach munosabatlar shinparliqqa quriladi. Yasalma qilinuvlar, tirishuvlar yuqqa chiqa, ham barda sen tilagancha tugil ekanligin ochiqlana. G'ayla oldinda nishirga degan so'rov turva. Kishi kimchilik siz bo'lmay, Alloh taolo aytdi: Nikohingizda bo'lgan xotinlar bilan yaxshi muomalada bo'lingiz. G'archa ularni bek yaratmasangizda umidlidir siz yaratmagan narsalar sizning uchun ko'p yaxshiliklarning bo'luvi. G'ayla bo'lu albatta Alloh taolaning rahmati, g'ayla quruq odam balasining bo'lishi bizning xoliq davlatli xoliq, il bilan, dunyo bilan idora etgan xoliq. Оның ислам динінде 1001 жылдық тарихы бар. Оның хулқы, әдәбі, ғайла құру, ғайла тұту тәртібі. Біз бүгін ғайла һәм ғайланың нешек болуға тиешлігін ғайладағы проблемалар қысқаша ғана қарайбыз. Ғайла егіт білен қызның ғашыққынан башланырға тиеш түгіл. Бәлкі олар есімі білен Аллахның жәннәтін үміт етіп, шул жәннәтке кірдей өзі ғана түгіл, сені де алып кірдей бар іздеуден башланырға тиеш. Егіт білен қызның ғашықы көп ашырақта ғайла құрыға түгіл, бәлкі зинаға кетірі. Әзина балаға ұзуға аны тудырмас үшін аборт сатуға, яғни өз баласын өзің өтірге кетірі.
Күрәбез ләззәт белән башланган дөнья ана кешегә дә үз баласын үтерү белән тамамлана. Гышык мәхәббәт дигән матур сүзләр белән Европа бүген бер җинсле никахларга батты. Анда гаилә төшенчәләре гамәлдән генә түгел, сүздән сөйләмдән дә чыгып бара. Әгәр дә милләтне бер пояс итеп караса, гаилә аны тартып бара торган локомотив. Локомотив туктаса, бүтін пояс туктай. Бұл локомотив дайыми харакатта бұрға тиеш. Гаилә ким дигәндә үш буыннан үз ішінә ала. Әби, бабай, әти, әни, балалар, әби, бабай, үлә тора, әти, әни, әби, бабайға әйләнә. Балалар үсә, никахлаша, алардан балалар туа. Бу меңәр йыллар буе формалашкан. Үз ғырф-хәдәтләре белән нығытылған милләтне саклап килгән, алға алып барған тұтырықлы хәрәкәт. Бүгін күпләрне қызықтырған, үзіннән қаратқан вахабишылық, сәләфишілік, исламда милләт юқ, ғырф-хәдәт юқ деп, милләтнің лақаматтығы болған ғайланың яшәйішінә иң зур зыян салушылар болып тұралар. Әйінде олардың мәшетлерді амин қышқырулары, қолдарын көтәрулері кебік башқалардан айырлырға тілеулері ғайлаға кетірген зыянлары янында ғашуыны кетірі тұрған бек уақ мәселелер ғана болып тұралар. Біз Европа түгіл, біз ғарапләрді түгіл, біз түркілер, біз татар башқыртлар. Бізді милләт боларақ жұқсақлап тұрған зұр ғырып қадатлары біз бар. Мәселен, ғайләді ата-ана бақи дүнияға кеткес, мирас малы ғаділ етіп шарағатта білгіленші балалар яқынларын арасында бөлінерге тиіш. Соңғы уақытта бигерек тә перестройка шырынан туғанлар арасында ата-ананың малына дағва білдірулер башланды. Һәм бу ғайләләр тарқалуға олы яшкә жеткен ата-аналарның қараусыз қалуларына, балаларының тәрбиесіз үсіләріне туғанлық шіпләрі үзілуге һәм ахыр шекте милләтнең тарқалуына китерде. Безнең халыкның үш өчен 40 елын үткәрү йолалары бар. Динне азмаз белгән кеше дә бу йолаларны диннән түгел икән белә. Әмма бу йолалар бигрәк тә бүгенге көндә халыкны дин белән бәйләп тора торган, туганлык ашыпләре саклый торган төп чараларның берсе. Бүген күпләр шушы йолаларны үткәрү яисә шуларны шуларда катнашу сәбәпле генә үзләрен мөселман дип саныйлар. Бу йолалар шулай ук дин таратуға да зор әхмиятке ие болып тұралар. Әгер де бұл елаларыны оны ташасағыз, халықның шоқындырасығына қала. Аллахы тағала кішіні проблема білін халық қылған. Ғайла әлбәтті өзі білін көп тұрп проблемалар алып келі. Әмі кіші шулай шушыл проблемалар аша, Аллахының рахматына ерішірге жәннәтлі болды абыла. Ерішкенде. Ғайла құрудан қасып қына Әдем баласы проблемаларын үзіне келген қайғы қасіретлерден құтыла алмай. Аллахы тағала ғасыр сүрәсінде айтты, ғасырлар білен ант етем. Дүрістікті әдем баласы қасіреттедір. Мәр Құран үйреткенше дүріст жол білен шын иман кеттіріп, ислам динін қабул еткен, һәр вақыт ізгі ғамәлләр қылған, Құран дәлелләр білен хақтан һәм һеч тә айылмасқа бір-бірсін үндәшкән һәм тормыш вә даими мәшәкатьләренә килгән төрле авырлыкларга, бала фәнә казаларга сабыр итәргә, чыдамлы булырга бер-берсен өндәшкән хак мөселманнар гына зарларындыра кимчелектә хәсрәттә булмаслар. Бер вакыт кына гайләт проблемаларын барысында ашып һәм аңлатып бетереп булмый. Бөтен кешелек өчен ғайланың нықтылы болу, зор әхеметке ия болу сәбілі аны тарқату шайтанның ең дәржәлі мақтаулы ғамәлі болып тұра. Ә шайтан бас-басыннан фақат тақвалық білен ғана сақланып бұла. Аллахы тағылы әмі бізінде бәқітлі ғайлалар болып, ішәу өзіні өзі біздің рахметлеріне ершіп, жәннәтілі болуызға насып қылсайды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب